7-ші сәуір бүкіл әлемдік денсаулық күні. Осыған орай Атаян атындағы орталық стадионда барлық спорт мектебінің ұжымдары бас қосып, түрлі сайыстарда сынға түсті. Денсаулық күніне өңірдегі спорт мектептерінің ұжымдары түгел жиналды. Олар жаттығу жасап, дене қыздырғаннан кейін түрлі спорт сайыстарында сынға түсті. Атап айтқанда, асық ату, арқан тарту, тоғызқұмалақ, шахмат, баскетбол, волейбол, шағын футбол, ұзындыққа секіру, ұзақ қашықтыққа жүгіру жарыстары жас пен кәрінің басын қосты. Салауат өмір салтын ұстану мақсатында ұйымдастырып жатқан шараларын бірі деп түсінем. Енді бұндай шаралар арқылы біздер өзімізді жан жақты дамытамыз, жан жақты араласамыз, әріптестермен танысамыз. Аймақта тұрғындардың спортпен айналысуына қолайлы жағдай бар. Жыл санап жаңа спорт нысандарының қатары артып келеді. Іргелі дене шынықтыру сауықтыру кешендерін айтпағанда, спорт және стрит воркаут алаңдары көптеп ашылуда. Денсаулық күніне арналған ауқымды іс-шараның мақсатта тұрғындар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Алда уақытта мұндай іс-шараны әр сенбі сайын ұйымдастыру көзделіп отыр. Алда уақытта әр сенбі сайын осы қаланың әрбір аудандарында қай жерде спорт мекемелері бар, сол спорт мекемелерінің алдарында салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында осы халыққа осылай кішкене үлгі болып халықты шақырып спортпен айналысуға осындай іс-шара жасап жатырмыз. Сайыстар қорытындысында үздіктер марапатпен бағалы сыйлықтарға ие болды. Қазіргі таңда облыс халқының үштен бірі салауатты өмір салтын серік етеді. Рауан Дәли, Алтынбек Тынышқалиев, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық телеарнасы.